білгенім 1-9, білмегенім 99. Бескөлдегі ғылыми зерттеу институтында 40-қа тарта ветеринар дәрігер біліктілік артыруға кірісті. Елдімекен тұрғындары таңдау жасады. Аққайың ауданындағы Ивановка ауылдық округінде дауыс беру өтіп, жаңа әкім сайланды. 3 тәуліктің ішінде 3 жаңа жағдай тіркелді. Солтүстік Қазақстан облысында қызылша инфекциясын жұқтырғандардың саны артуда. Елдің ауыл шаруашылығы саласындағы өзекті мәселе кадр тапшылығы. Проблеманы үкімет сағатында Сенат төрағасының орынбасары Жақып Асанов көтерді. Оның сөзінше, аграрлық университеттерді бітіргендердің 80% мамандығы бойынша жұмысқа тұрған, ал ветеринарлардың орташа жасы 60 екен. Статистикалық ақпар ұсынған азамат, онда неге ауылдық жерде агрономдар, зоотехниктер, технологтар жетпейді? Өңірлерге барып жатқан мамандар қайда деген сауалды төтесінен қойды. Жыл сайын 192 арнаулы колледжді 7500 маман бітіріп шығады. Бірақ неге механизатор, малшы, бау-бақша мамандары, техниктер ауылда тапшы? Бүгінгі үкімет сағатына мемлекеттік органдармен бірге оқу орындарының, ғылым саласының, кәсіп орындардың, қоғамдық ұйымдардың өкілдерін шақырып, жан-жақты пікір алмассақ деген ниетіміз бар. Заң шығарушы билік ретінде қай жағынан біз үлес қоса аламыз? Осы орайда ауыл шаруашылығы министрі Айдарбек Сапаровтың айтуынша, мұндай жағдайдың қалыптасуына агросаладағы еңбекақы мен мамандарға бөлінетін ауылдық квотаның аздығы әсер етуі мүмкін. Аграрлық саладағы адами капиталға да назар аударуымыз қажет. Себебі аграрлық саладағы мамандар, оның ішінде орта буынды мамандар ауылды елді мекендерде тапшы. Оның негізгі себептердің бірі бұл саладағы еңбекақының тапшы болуы. Сонымен қатар, қаладағы мектеп бітіруші жастарымыз аграрлық мамандықтарды таңдамайды. Аграрлық мамандықтарға мемлекеттік тапсырыс бойынша ауылдық квотаның төмен болуы да өз әсерін тигізуде. Білім мен ғылымсыз ауыл шаруашылығы саласы алға баспайды. Яғни агросекторға білімі таяз емес, тереңнен ойлайтын, күнделікті жұмыста тақырыпты жан-жақты қозғайтын мамандар керек. Бұл қажеттілікті ескеріп, Бескөлдегі ғылыми зерттеу институтында арнайы мектеп ашылды. Бүгін мұнда алғашқы семинар бастау алып отыр. Солтүстік Қазақстан ауыл шаруашылық ғылыми зерттеу институтының негізінде мал шаруашылығы құзыретті мектебі ашылды. Бүгін біз ветеринариялық саласының қызметкерлерін біліктілігін арттыру үшін осы институт қабырғасына жинап отырмыз. Өйткені жануарлардың саулығы, өнім қауіпсіздігі, жалпы адамзаттың саулығы осы мал дәрігерлерімен байланысты. Үш күндік семинардың маңызы зор. Сандарды сөйлетсек, жергілікті шаруалар 2011 жылдан бері өңір аумағына 40 000-нан астам ірі қара әкеліпті. Бұл үрдіс әлі де жалғасады. Демек, біздің ветеринар дәрігерлер тұяқтыларды сапалы тексеріп, шетелдік үлгіде қызмет көрсете алуы тиіс. Одан қалды өзіміздің мал мен құс бар. Бескөлде бас қосқан ондаған маманның дені жастар. Олар білікті мамандардан ақыл кеңес алмақ. Біздің осында институттың құрамында қазіргі таңда кандидаттарымыз бар, кандидат жаңағы ғылыми кандидаттары бар, сосын докторымыз бар. Сонымен қатар бүгін ертең 28 күні біз Астанадан тағы бір кандидат, ветеринарлық кандидат, ғылымның кандидатын әдейі шақырып отырмыз. Ол кісінің темасы жаңағы осы өте қауіпті ауруларға қарсы жаңағы ұйымдастырылатын жаңағы шараларды қарастыру. Жұқпалы аурулардың алдын алу цифрлық жүйені меңгеру. Семинарда осы тақырыптар тереңінен қаузалмақ. Алғашқысы Тимирязев ауданынан келген Ерхан Ормановты аса қызықтырады екен. Бірнеше жылдық тәжірибесі бар ветеринар дәрігер өзімен қатар жас әріптестерінің білім алғанын, болашақта нәтижелі еңбек еткенін қалайды. Бұнда жиынның әрине өткенін қалаймын. Өйткені бұл жаңадан келген малдәрігерлер бар. Мысалы, мен істеп жатқаным 8 жыл болды. Енді осы уақытқа дейін біраз ауруды көрдім деп айта аламын, себебі істеп жатқан жұмысыма байланысты. Ал жаңадан келгендерге оны көру міндетті түрде үйрену осындай оқуларда. Өйткені оларға алдында да болашақта кездеспесін, басқа санасын ешкімнің кездесіп жатса алдын алу мақсатында.
Оқыту семинарының соңында сауалнама жүргізілмек. Онда қатысушылар өзекті тақырыптарды көрсетеді. Сол бойынша келесі шара ұйымдастырылмақ. Ғылыми зерттеу институтының басшылығы мұндай басқосуларды дәстүрге айналдыруды мақсат етіп отыр. Байболат Бектемірұлы, Александр Янсын, МТРК. Бұл Ивановка орта мектебінде орналасқан нөмірі 105-ші сайлау учаскесі. Мұнда ауыл тұрғындары таңғы 7-ден келіп, округ әкімдігіне үміткер жандарға дауыс беруде. Барлығы 2 кандидат. Соның бірі осы ауылда туып өскен. Жалпы тұрғындар саяси науқанға белсенді қатысып жатыр. Дауыс берушілердің саны 500-ге жуықтайды. Тәмтен 10-ға дейін 20% дауыс берілді. 18 жасқа толғандар жоқ. Не список бойынша. Осы бүгінгі сайлау бәрі жақсы өтіп жатыр. Ешқандай өзгеріс естіме жоқ. Қызым өзушылық ондық оларда жоқ. Бәрі жақсы өтіп жатыр. Ал учаскеге келіп дауыс бере алмайтын тұрғындар үшін түстен кейін жылжымалы орна жұмыс істейді. Денсаулығына байланысты үйінен дауыс беруге 11 адам өтініш білдірген. Мұндай саяси науқан 4 жылда бір рет ұйымдастырылады. Айта кетсек, Ивановка ауылдық округіне 2 ауыл қарайды. Олар Үлгі мен Ивановка. Үлгіде 2 ақ үй қалғандықтан комиссия өкілдері тұрғындарға өздері барады. Жұртшылықтың айтуынша, бұрынғы әкімнің елді мекенге сіңірген еңбегі мол. Оның лауазымдық мерзімі аяқталған. Жаңа сайлауға түсіп жатқан жоқ. Округте біраз мәселе шешімін тапқан, ағайынды алаңдататыны жол. Үлкен мәселе бізде жол мәселесі. Ал су, свет, интернет деген мәселе бізде ол жойылды дегенсе айтуға болады. Өткен біздің әкіміз Журов Николай Александрович бұл мәселелерді шешті. Ал қазіргі міне үміткерімізге осы жол мәселесін шешуге ұсыныс беремін. Сайлау кешке өз мәресіне жетті. 500-ге жуық адамның тең жартысы Қанат Дүйсенбаевқа дауыс беріпті. Ол осы ауылдың тумасы. Ер азамат 82% дауыс жинаған. Гүлден Сембаева, Олег Косинов, МТРК. Мамлют ауданында ауыл шаруашылығы, тамақ және қайта өңдеу өнеркәсібі қызметкерлерінің күніне орай жәрмеңке ұйымдастырылды. Шараға бірсыпыра өндіруші қатысты. Олар азық-түліктің түр-түрін ұсынды. Саудаға қымыз да қойылды. Аудандағы ең ірі агроқұрылым Мамбетов ИКА командиттік серіктестігі бидайдың бірнеше түрін әкеліпті. Біздің шаруашылық тұқым шаруашылығымен және мал шаруашылығымен айналысамыз. Біздің астанды мұнда келіп тұрған жеріміз тұқым шаруашылығымен айналысамыз. Бізде дәнді дақылдардан 5 түрлі сорт егеміз, майлы дақылдардан зығыр егеміз сорт северіне. Осы семеналарды осы выставкаға алып келіп тұрмыз. Осы сорттардың бізде документациясы бәрі бар. Бұл сорттарды біз опытный хозяйствалардан аламыз. Еуразия Групп Қазақстан компаниясы өз жабдықтарымен келген. Соның бірі жердегі ылғалдықты тексеріп, ауа райын болжау мүмкіндігіне ие. Она полностью мониторит все погодные данные, дает нам прогноз погоды, точный прогноз погоды, дает нам прогнозирование заболеваний культур. Әрбір кәсіпкердің кеуде қағып мақтанатындай өнімі бар. Жәрмеңкеден кейін халық аудандағы мәдениет үйіне жиналды. Мұнда мерекеге орай концерт ұйымдастырылды. Приобретали семена, значит, развивали свое хозяйство. Аудандағы кәсіпкерлер жан-жақты даму үстінде. Олар заманауи техникамен жабдықтарды пайдаланып жатқанын айта кету керек. Маусым соңында сала өкілдерінің қауышып, пікір алмасқанын қалаймыз. Биыл диқандар біраз күш жұмсады. Көңіл көншітерлік нәтиже болмады. Келер жылы төккен тер ақталса дейміз. Концерт барысында ауыл шаруашылығы саласының үздіктеп танылған 40-қа тарта маманы марапат алды. Оларға түрлі дәрежедегі марапат табысталды. Мадина Қаби, Шернияз Иманов, МТРК. Өткен аптаның басы, яғни қарашаның 20-сынан бері облыста 47 оқыс оқиға болған. Осы демалыс күндері тіркелген жайттардың себебі де салдары да әртүрлі. Дені өрт. Сенбі күні қаладағы Шуғов көшесінде қозғалтқышының зақымдануынан Форт Мондео автокөлігінен от шықса, сол күні Горький көшесіндегі үйлердің бірінде газ плитасы жанған. Ал апта ортасында Мағжан Жұмабаев ауданындағы Пулеметовка ауылында бүтін бір үй өртеніп, 73-ші жылғы үй иесі қайтыс болды.
Сенбі мен жексенбі күндері қалын көктайғақ салдарынан республикалық маңызы бар жолдар жабылды. Олар Екатеринбург, Алматы мен Жезқазған, Петропавл және Көкшетау, Рузаевка аралықтары. Қазавтожол кәсіпорны өкілдерінің мәліметінше мамандар сенбі кешкі сағат 9-дан бастап жексенбінің таңына дейін тас жолдарды тазалаған. 130 текше метрге жуық құм-тұз қоспасы себілген. Қар тазалау жұмыстарына барлығы 74 бірлік техника мен 105 адам жұмылдырылған. Ал облыс орталығын қардан ашуға 180-ге жуық арнайы техника мен 250 маман тартылыпты. Көп күш жұмсамай-ақ мол табыс табуға болады. Күніне 2 сағаттық жұмыс үшін 40 мың теңге төлейміз. Әлеуметтік желідегі есірткі сатушылар әдетте осылай жазады. Бұған көп жағдайда интернеттен бас алмайтын жас алданып қалып жатады. Облыста жыл басынан бері есірткі өткізді деген күдікпен 50 адам ұсталған. Оның 40-қа жуығы 25 жасқа дейінгілер, ал үшеуі кәмелет жасына толмағандар. Қылмыскерлердің құрығына есірткіге тәуелді адамдар да жиі түседі. Олар бір доза үшін жұмыс істеуге дайын, дейді тәртіп сақшылары. Бұндай жұмыстың мерзімі әдетте 3-4 айға ғана созылады. Биыл есірткі өткізгені үшін 32 солтүстік қазақстандық сотталған. Полиция қызметкерлері жастарды жұмысқа тарту үшін үгіт-насихат жұмыстарын жүргізуде. Мамандар ең бірінші болып Аққайың ауданының орталығы Смирнова ауылынан бастады. Аудан тұрғындарына қызметтің маңыздылығы жайында айтылды. Как действующий сотрудник полиции хочу сказать. Әр адам өзі қалаған мамандықты таңдайды. Біріне таңдаған мамандығы ұнаса, енді біріне беделі мен мәртебесі, кейбіріне тапқан табысы ұнайды. Тағы бір адамдар сұранысқа ие мамандықты таңдайды. Полиция қызметкері ретінде бүгінгі таңда полиция мамандығының сұранысқа ие екенін ауыз толтырып айта аламын. Сондай-ақ шарада Аққайың аудандық полиция бөлімінің аға анықтаушысы Берік Ілиясов жастарды полицияға қызметке шақырып, өзінің жетістіктерімен бөлісті. Соның арқасында 2022 жылы 90 айында республикалық үздік тергеуші конкурсына қатысып, үшінші орынға ие болдым. Полиция қызметкерлері басқа аудандарда да осындай жұмыс жүргізуді жоспарлап отыр. Айта кетейік, бүгінгі таңда солтүстік қазақстандық полиция қатарында қызмет атқарып жүрген әрбір алтыншы қызметкер әйел адам. Гүлден Сембаева, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Облыста қызылша жұқтырғандардың саны артып барады. Қазіргі таңда өңірде жұқпалы ауруға 52 адам шалдыққан. Бұл өткен аптамен салыстырғанда 3 адамға көп. Айта кетейік, Ұлттық Ұлан академиясының 25 сарбазы қызылша жұқтырған. Оның 4-еуі ем-дом қабылдап ауруханадан шығарылды. Облыстық санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің мәліметінше, індетпен көбінесе жасөспірімдер ауыратын көрінеді. Облыста 14 жасқа дейінгі балалар арасында 22 жағдай тіркелген. Жирмасега жастағы Анжелика Белескаева Жамбыл аудандағы жастар ресурстық орталығының директоры. Айналасына күн шуағындай болған. Көмек қолын созып жүретін Жайдаржан 5 жылдан бері бойына жыққан кеселмен алысып келеді. Ішек қуысының диффузы мезотелиомасы диагнозы қойылған нәзік жандының ел асып шетелде жатқанына бір айдың жүзі болған. Білікті мамандардың емін алып, айығу үшін 15 миллион теңге көлемінде қаражат керек. На данный момент мы просим. Анжеликаның осы уақытқа дейінгі өмірі зейнеткерлермен мүгедек жандарға көмектесумен өтті. Ол өз ісінің маманы. Анжеликаға 2017 жылдың тамыз айында қалқанша безіндегі түйіндерді алып тастау үшін операция жасалды. Кейін ол онкологиялық орталыққа шақырылды. Онда талдамалар тапсырылып, инвазивті сатыда қатерлі ісік бар екені белгілі болды. Ай сайын тексеріліп жүрді. 2020 жылы лимфа түйіндері қабына бастағандықтан эндокринолог дәрігердің айтуымен Астанадағы ПЭТ-КТ-ға түсті. 5 күннен кейін келген қорытынды бойынша 4-ші сатыдағы ішек қуысының диффузы мезотелиомасы диагнозы қойылды. Анжелика Белескаева 3 жылдың ішінде 36 сәуле емін алған. Жуырда 3-ші қараша күні 19 сағатқа созылған операциядан өткен екен. Было удалено, получается, 50% печени. Өрте күрделі операция болды. Барлық іш қуысы зардап шекті, көп қан жоғалтты. Енді әрі қарай арнайы терапия емін алу қажет. Оған керек қаражат бізде жеткіліксіз. Ал керек емді алмаса, онда операция жасаудың түк мәні жоқ. Сондықтан барша қала тұрғындары мен адам денсаулығына бейжай қарамайтын мейірбан жандардан қол ұшын созуды өтініп сұраймын. Осы уақытқа дейін солтүстік қазақстандық жанның емі үшін қайырымдылық концертімен түрлі жәрмеңкелер өткізілді. Дегенмен жиналған сома керек емдомға жеткіліксіз. Анжеликаға қол үшін тозамын деген жандар керек ақшаны экранда көрсетілген реквизиттер бойынша жолдай алады. Ақжүніс Мұқатай, Шерназ Иманов, НТРК.
Ауа райының демеушісі энергия тиімді жылытқыштарды өндіруші Теплэко компаниясы. Теплэко компаниясы жоғары дәрежелі тазартылған кварц құмына негізделген энергия үнемдегіш жылытқыштардың Ресейдегі жалғыз өндірушісі. Эко жылу орыс пешінің принципімен жұмыс істейді. Тез қызады, жылуы ұзақ уақытқа сақталады. Термостаттың тұтыну қуаты тәулігіне 2,5 киловатт құрайды. Жылытқыш ауаны құрғатпайды және оттегі шығындалмайды. Отқа төзімді. Теплэко жылытқышын таңдаңыз. Жылытқышты Петропавл қаласы, Бостандық көшесі 78-ші үй мекен жайынан сатып ала аласыз. Телефон +7 707 343 6282. Ұзақ мерзімге кепілдігі бар. Жылытқышты қосып, ұмытып қалдырсаңыз да ештеңе болмайды. Ресейде 100-ден астам дүкенде сатылады.